Армысыздар, қадырменді көрермендер, сарапшылар студия. Эфирде астарлы ақиқат. Біздің бүгінгі кейіпкеріміз еліміздегі ең толық әйелдердің бірі болған сыңайлы Шынар Айбасова. Жарты жылдың ішінде 50 келге семіріп, үйінен шыға алмай қалған. Осы толықтығы үшін күйеуі тастап кеткен. Соңғы күндері жаны алқымына тығылған кейіпкеріміз бағдарламамызға қоңырау шалып көмек сұрады. Экранға назар аударсаңыздар. Нашыңыз, беріңізгенде салмақ түсіреді ғой? Түсіреді, страшын ауыртады. Бүйрек таурады, жосынан қатты таурады, но әліштен кенет берді. Бұл артық салмақтың кесірінен еркін қозғалудан қалған Шынар Айбасова. Жасы 47-де. Келіншектің айтуынша соңғы 5 айдың ішінде 50 келі салмақ қосқан. Осылайша 200 келіге жақындап қалған. Сол себепті өз бетінше киім киіп, далаға шыға алмай отыр. Бақып көтер, кел. Кел, кел, істей бір. Көтер. Кішкене подтяжка, онда ештеңе тоже. Она не подлежит, как она? Подтяжка такой размер, вряд ли. Не в России не найдем эту подтяжку. Потому что кыса урады. Мені көрініз ба, а более-менее дені, мені яғым на деп болып шығады. Даған нормально жұмсақ болып тұрған. Кішкен нетсе, мені ағыраңыз. Өзеға ештеңге түс көрмедіңіз ба? Көрмедім, оған қаражатым болмады, түсе ма. Осы уақытқа дейін ешбір дәрігердің қабылдауында болмаған жалғыз басты әйел не себепті денесінің үлкейіп жатқанын білмейді, тіпті жарытып ас ішпейтінін айтуда. Соған қарамастан күннен күнге қарны өсіп, тізесіне жетуге таяп қалыпты. Қиналған шақта демеу болар ешкімі болмаған соң астарлы ақиқат редакциясының көмегіне жүгініп отыр. Мен киімге сыймаймын, сол. Мынандай болып жатырмын. Басымды биіктейміз. Осындай жағдайдамыз қыз. Шынар Айбасова нендей кеселге ұшырады? Бүгін осы сауалға жауап табуға ұмтылатын боламыз. Ендіше студиямызға Шынар ханымның өзін шақырсақ. Шынар, сәлеметсіз бе, асықпаңыз. Сәлеметсіз бе. Қош келіпсіз мінеке біздің студиямызға. Осындай жағдайда қаушамын деп ешқашан ойламаған шығарсыз өзіңіз. Әрине болады бұндай. Жыламаңыз, жыламаңыз. Бүгін сіз болып, біз болып, барлығымызда осы тығырықтан шешудің жолын амалыңыз дейміз. Енді осындай қалге жеткен жерде апрельдің 12-сінде құладым. Содайын бір аяғым жөн түстемей қалды кішкене. Бетімді де кішкене ерінім тартылғандай болды. Қабағым түсті, бірақ та өзі орнына келді кішкене. Қай жерде құлап жүрсіз? Үйде осылай. Үйден ақырындап жүретін бұға дейін. Жүріп жүрдім, кейін білмеймін, қалай құладым мен білмеймін. Содан мына аяғым тартылды, бір 12 күнде қозғалмай. Содан енді жаңағы қызым бар, сол. Нетіп отырып, кішкене аузым нетті, ол орнына келді, көрсеттім мен сүйретті. Қабағым түсті, оны кішкене өз орнына келді. Құдайдан күні-түні жалбарынып сұрап жатып. Осы айлар аралығында қанша салмақ қостыңыз? 45-50 келдей салмақ қосылды. Онда да бір нервінші сетіп, нетіп отсам, әлем болып кетем страшына. Албай ашуланбай, нормальный отсам, тыныш отырам. Кішкене сәл, кішкене қиналып, ойлап нетсем, ұжы үлкейіп кете берем өзімнен өзім. Қазір шын айтқан кезде өзіңізге қарап отырсақ, мынау дене бітіміңіз, қолдарыңыз соншалықты дәу деп айта алмаймын мен. Қазір басты мәселе сонда осы ішіңізде болып тұр ма? Іште. Қашаннан бастап ұлғая өсе бастады? 97 жылы мен екінші ұлымды босандым. Сол екі қабат кезімде бір рет құлаған, бірақ та ол кезде аяғым ауыртұғын 7 айлық. Сол баланы күйбен тірлігімен жұмыспен жүре бердік, жасыратыны жоқ. Кейін уже туғаннан кейін сәл ішіңіз қалып қойды ма? Ішім қалған, бірінші ұлымнан қалған тұғын бар еді. Кейін уже тола бастадым, одан кейін
Чынын айтсам, баяғыда біздің сол жылдары фигурин деген дәрілер шықты батты аздыруға. Сондай дәрілер кішкене іштішеміз, кішкене сымбатты болайық деп іштік. Резка азамда сол дәрілерден, соны резка толып кетіп аттым. Одан кейін, имбирде батыр ғой. Имбирде де 6 айлап, 7 айлап іштім. Вес тұстайымда қайта толып кетем. Одан қазіргі шығып атыр ғой, екі ұсылым деген. Былтыр оны да алып ұшып көрдім, кішкене көмек болама деп. Пайдасы жоқ па? Жоқ, кішкене түсірді де резкасы жібердім мен. Шын айтқан кезде көп адам ойлайды, толықтар ол тамақты көп жейтін шығар. Мен олай ойламаймын, енді болатын шығар, мен өзім осы, өзім де ішетін, өзімнің нормам бар, ертелік еш ондайлыққа мен. Онша өзім енді 15 жасар қызым болған жерде өзімді өзім сәл ондайға теге етті. Сөзіңіз аузыңызда біздің редакторларымыз Шынарапайдың үйіне барған кезде ас үйіне барып, кейіпкеріміздің не жеп қойып жатқан мұқият бақылаған болатын, сондықтан да экранға назар аударуларыңызды сұраймын. Ну, осы жетіні, өйтіп қатты ет, майлы жетінде, өйтіп толатындай несі жоқ, өйтіп. Міні варенье осы қант, конфеттер. Өйтіп көп нәрсе жемейді, жүн зөміне жерде картошка сорт көрсін. Картошка, пияз, сәбіз осында. Өйтіп жетінде нәрсе ондай жоқ, майлы. Мұчына жемейміз. Макарон сүндезеттер болды, басқа ондай ешінке жоқ. Холодильник жоқ, осы микроволновка ондай нәрсе жоқ, только газ, сомен тамақ пісіріп. Сүт сондай, сүт бір нәрсе алса, хазайка ненде холодильникке қоямыз өйтіп. Сонымен қымбат сарапшылар, қалай ойлайсыздар, бұл отбасының мінекей қазір жеп отырған тамағы кейіпкерімізді осындай семіздікке ұшыратуы мүмкін бе? Жоқ, тамақтан деп айту ол дұрыс емес. Енді көзге көрініп тұр, ең біріншісі әрине медициналық сараптамадан өту керек бұл кісіге. Себебі егер бір денсаулық жағынан ақаулар болмайтын болса, әрине мен психолог болғандықтан көріп тұрмын. Өте бір терең жан жарақаты бар. Шынарапай, бәлкім өзіңіз бір тәттіге құмар шығарсыз, бар ма сондай? Жоқ, ондай бір, енді жасырмай-ақ қойын, ол шайды шекермен ішем. Ондайлық бір көп тәтті жемем, өйткені осы 2004 жыл қызым болсағанда мен сахармен босандым. Мәселен, таңертең не жейсіз, түсте не жейсіз? Ертең сағат 6-да қызым тұрады, 7:30-да сабаққа кетеді, сол меметте жаңағы овсянка болсын, кішкене каша пісіріп береді, өзімнің кішкенте құтымдай ғана тарелкам бар. Сол мен ішем, сол мезеттен қызым келгенше іштен ішпеймін. Өзім өйткені жүріп аламаған жерде бір нәрсені бүлдіріп алмайын деп қызымды күтіп отырамын. Қызым келген соң жаңағы кеште қалған тамақ болса соны жылтып ішіп, шайымызды ішеміз. Соң кешкі сағат сол 7-ге дейін мен ішіп бітем өз басым. 7-ге дейін ішпеймін. 7-ден кейін мен сумен. Енді бір күнде 6-7 литр суға дейін ішем. Қант мөлшеріңіз қанша сіздің? 12-ке дейін шығып кетеді. Бүгінде қазанда өлшегенде 8-де 6 болып тұрды. Сұраған себебім қант диабеті дейді ғой, енді оған шалдыққан адамдардың ең бірінші айғақ көрінісі ол салмақ тастау негізінде. Ол сіздің салдарыңыз, себебіңіз содан деп ойламаймын. Бағдарлама еліміздегі ең семіз әйелдердің бірі Шынар Айбасоваға арналған. Салмағы 200 келіге жақындаған жалғызбасты әйелге қандай көмек керек, іш құрылысында қандай өзгерістер болып жатыр. Бұл туралы аздаған жарнамадан кейін білетін боласыздар. Экраннан алыстамаңыздар. Шынар Айбасованың бүгінгі өмірі азапқа толы. 46 жастағы келіншек семіздіктің кесірінен өздігінен үйден аттап шыға алмайды. Аяқ қолы сау бола тұра кереуетіне жіпсіз байланып отыр. Күннен күнге өсіп келе жатқан қарны тізесіне жетуіне сәл-ақ қалған. Бұл астарлы ақиқат және біз жалғастырамыз. Ал бұрын біраз пошымыңыз дұрыс кезінде не істейтіңіз? Жұмыс істеп жүрдім мен. Қай салада? Құлжымыз дегенде Алтын Орда ғой, баяғы бізге жақын жер, жасыратын жоқ. Сол енді столовыйларда жұмыс дедім, поварлық боп, одан кейін
сиделка болып жұмыс істедім. Науқастарға қарайсыздар ғой. Науқас үлкен адамдарға сол жүрем айтын сол кісілер көмек жәрдем істеп жүрдім. Біздің редакторларымыз арнайы сіз туралы, сіздің өміріңіз жөнінде сюжет әзірлеген болатын. Қымбатты көрермендер, экранға назар аударуларыңызды сұраймын. Шынар өзінің балалық шағын еміс-еміс еске алады. Өйткені малшының отбасында дүниеге келген оның қолында өткен күндерінің белгісі болар фотолар сақталмаған. Тіпті анамның суретте жоқ дейді. Жауқар апай Шынар небәрі 7 жаста болған кезінде қайтыс болады. Сумажал артынан 3 ағасын да ертіп кетіпті. Екі әпкем қалды, қалған бәрі қайтыс болып кетті. Неге бас болмады? Бірі енді ажал ғой, ажал неден болды, енді мен ол кезде жаспын, білмеймін, қайтыс болды. 20 жасында шаңырақ көтерген Шынар, екі баланы босанғанға дейін жармен тату тұрғанын айтады. Ал екіншісін туғаннан кейін қатты толып кетіпті. Оның икемсіздігін күнде бетіне басқан кеуі бір төсекке жатуға жиіркеніпті. Күнде бөтен әйелдерге баратын жары осылайша Шынардың жанын жаралаудан еш қымсынбаған көрінеді. Толықсың, жаңағы. Ұзын сөйін, жестіні емессің сен, еркек адам саяқтысың сен, деп енді ерт үйге қайтып келді, содан іше берді. Содан мен ауырып қалдым, ауырып қалғанда балам айтты, папа сен жұмысқа шықпа, деп осы үлкен мамамды қара. Нағыз оғызды бірінші қасыққа барады, үйге қайтып келген кезеді. Папа мамамды қара, өзі барып алып келді ұлдың. Мамам ауырып қалды, жүріңізші, деп. Содан неткенде ол айтты. Мен қара кешкісін келді, балалармен жатты, ертең тұрды. Папа, сіз қайда деп еді, мен қарай алмаймын мамаңда, деп кетіп қалды, сол кеткенім алынан кетті. Қанша жасыңызда тұрмысқа шыққан едіңіз? Мен 19-дан асып 20-ма қарағанда шықтым, 92-ші жылы бірінші ұлымды босандым, аты Арман. Тұрмысқа шыққан кезіңізде қанша келі ет салмағыңыз? Енді ол 50-ге жетпейтін, мен 48 сондай салмақта едім. Ажырасуға не себеп болды басты? Енді өзімнен шығар осы енді толықтығым кінәлі шығар иә. Мынау сюжетіңізде семіздікті бетіме басты деп айтыпсыз. Сен бұрынғыдай емессің, сол өзгеріп кетті, үйге келмеген соң білесің, телефон алмағаннан білесің. Семіздіктің бұған еш қатысы жоқ деп ойлайсыз ба? Жоқ, осы семіздік қой бәрі құртып тұрған жасыратын жоқ, семіз толықтықтан. Әркімде болса қасында ойнап күліп шауып жүрген адамды қалайды ғой. Қандай ота жасалды сізге? Мен өтімді алдырып тастадым. Сол уақытта толық болдыңыз ба? Бұндайлық қатты ондай толық емес едім. Қатты ондай толық емес. Сонан кейін толып кеттіңіз ба? Уже иә, постепенно иә, толыға бастадым. Әрдайым мен кішкене не болса бірден жаңағы жедел жәрдем шақырам өзіме, потому что қыз қаршадай қорқам. Қараңыз, сізді ауруханаға апарады, өлшейді, одан кейін сізді осы күнге дейін тіркемегені, мынау жергілікті емханалардың көмектеспегені. Мен осы 97-ші жылға дейін удостоверение ауысты ғой біздің жеке Қазақстанның куәлігі. Оны алмадым. 97-ші жылы ұлды февральдың 6-сы босанып келгенде мен туды деген куәлік алу үшін күйеуім өзі барып жасатып келді Қарасайский районынан паспортымды. Бір күні мен барған кезде маған ин шықпай қалды. Сөйтсем бұл компьютерде шықпады менің данным. Өзіміздің тұрып жатқан жерге барғанда Райымбекке ол жерден 3 рет вызов жасаттым, келмейді. Мамандар сонда үйіңізге келмейді ғой? Келмейді. Придется скорый шақырам мен. Иә. Сол төлқұжатымда. Келмеуінің бір себебін түсіндіре алады ма әлгі мамандар? Сіз тіркелмегенсіз деді маған. Тіркелмеген. Ал сіз өзіңіз бара алмайсыз ғой ол жерге, жете алмайсыз. Енді мен өзім бара алмаймын, мен өзімнің жаңағы шынын айтқанда ауадағы адам екенімді ол дәлелдеп бере маған, соны мен ешкімнен кінә артқым келмейді. Қазіргі таңда сізге көмектесіп жатқан жалғыз жан ол сіздің қызыңыз ғой? Иә. Есімі? Бақыт. Бақыт. Бақыт үшін жаралған екен. Біздің редакторларымыз Бақытпен де танысқан болатын, сондықтан да кейіпкерімізді студиямызға шақырмас бұрын Бақытпен жақынырақ өзіміз танысып алайық. Экранға назар аударыңыздар. Қызым енді шынын айтсам, мына екінші кластан бері мойындамын ғой достым. Осы қыз кішкене болса да жеңілді көрсін. Қазір мына 15-те бұның жасында қыздар ойнап күліп жүретін кез ғой. Ала жазы мен мына шаққа шыққан жоқ, мен қасымнан шыға алмайды, өйткені сенбейді ешкімге.
Анасының көмекшісі болған, сүйеніші болған бақыт бүгін біздің студиямызға келіп отыр. Анасын тағы да қолдау үшін, көмектесу үшін. Бақыт, сәлем жаным. Түрлет, қош келіпсің. Бақыт, алдымен өзіңмен жақынырақ танысайық. Жасың 15-те екенін ау сюжеттен біліп жатырмыз. Нешінші сыныпта оқисың? 9-ші сынып. Оқуыңа қалай үлгеріп жатырсың? Оқуыма үлгерем. Таңертең мектепке барғаннан кейін енді дүре үйге келуге асығасың ба? Әрине. Сыныптастарың біледі ме анаңның осындай жағдай туралы? Кейбіреу біледі, кейбіреу білмейді. Айтқансың ба? Үйтіп ешкімге анама ауырып жатыр деп айтпадым, бірақ мектептегі мұғалімдер, директор бәрі біледі. Білгеннен кейін бір нәрсе істеп жатыр ма, айтып жатыр ма? Істеп жатқанда я көмектесіп тұрады. Кейде қыста продуктарымызды әкеп мектептен. Солай көмектеседі. Сен айтып жатсың, бір сыныптасыма білет, бір сыныптасын білмейді деп, сонда айтқың келмейді ме бұл туралы, негізінде ұяласың? Айтқым келгенде, қазіргі заманда біреудің проблемамыз біреуге керек емес. Сол үшін түсінетін танымаған айтам, түсінбейтін айтпай. Қиын ба өзіңе? Иә. Нақты қалай көмектесесің анаңа? Айтшы, сенің қолыңнан қазір не келеді? Жылама жаным. Мектептен келгеннен кейін не істейсіңдер, аналар, анаңмен бірге? Айта бер, қандай өрде. Мектептен келгеннен кейін не істейсің? Айт берші. Чай қоям, мамама тамақ істеп, қасында көңілін алып отырам. Сенсіз жүріп тұрмайды ма мамаң? Жоқ. Сізде артық салмақтың негізгі себептері екі нәрседен болып тұрған сықылды. Бірінші, сіз етеккіріңізді тоқтағаннан кейін салмақ қостыңыз. Екінші, етеккіріңіз ерте тоқтады. Ол неден болуы мүмкін? Ол мынау аналық бездің жүретін жолында түтікше бар. Сол түтікшеде киста болуы мүмкін. Оны дер кезінде кеспесе хирургиялық? Оны былай анықтай алмайсыз. Өйткені УЗИ көрсете алмайды оны. УЗИ компьютерный томографияға сыймайды. Сыймайды компьютерный томография, өмірті 109-дан артық болса олар ала алмайды. Сондықтан да қиындығы неде? Қиындығы сіздің сол киста бар жоғын білу керек. Иә, сөзіңіз аузыңызда, біздің редакторларымызға сұхбат берген кезде мынау ішіңіздің қатып қалатын жағдайлары туралы да атап өттіңіз. Өзіме түсінемедім, шынын айтсам оны. Жасырғым келмейді, енді бүкіл қарағалық көріп отқан жерде. Енді бір жаңағы ашуланған кезде болсаң, жаңағы бір төмен жақы, мен осы екі орта кәдімгі бір қағытта бір 9 айлық бір нәрсе барсақ топ тастай болып қалады. Содан кішкені успокоит кеткен соң жіберіледі. Жаңа айтып отырған киста деген желбуаз қазақша. Сондықтан да жаңағы сізді олар тексере алмайды. Сондықтан документтерімді жолдағаннан кейін ота жасап, ашып барып, көрсе, оны басқа жолмен таба алмайды. Қазір экранға назар аударайықшы. Шынар апайдың атап өткенін ол бізге көрсеткен де болатын. Оннан тартсаңыз, таяғым деп бақты. Оннан да ұқ кетеді, көрдіңіз бі? Мұна жер көрініз ба, босаға мұна ваше мұна дұр. Сыген кезде ұш жердің бір қан бейіп кетеді шыққан. Қазір бұл үсімей тұрған ғой? Мұна, е, ваше мұна көрініз ба, іштерінде ізі тұр. Мұна, ұшылай ба. Адай, сыген дегіздер. Мұна дәрі. Қатып қалған ғой. Осы. Бұлай көтер көрмеш осылай? Көтер амайым ол. Мұна тяжелая, я не могу поднять. Қалай аға, сіз өз сөзіңізде қайта сенімдірек болып отырсыз. Жаңа бірінші себебі, жаңа айттым ғой, қазақ желбуаз дейді, ол мағдай жаңағыз айтып тұрсыз ғой, 9 килограмм, 10 килограммдай болып, бұлай болады. Оны УЗИ-мен де көре алмайды, компьютерный томографияда да ала алмайды, срезден көре алмайды. Оның жолы лапароскопия жасап, жаңағы алдыңыздағы алжапқышты, алжапқышты дейді жаңағы, төмен түсіп тұрған нәрсені.
алжапқышты дағы майды алып, және де асқазан, ненің ішіндегі жатырдың ішіндегін нені көру керек. Сонда алжапқышта түгелмен былай кесу керек болып тұр ма, хирургиялық жолмен? Все, алжапқышын кесіп алып тастайтында не бар? Онсыз сізге басқа жолын көріп тұрған жоқ. Қант диабетіне ұшыраған болып жатса, 12 деп жатыр ол мүмкін бе? Өйткені қант диабеті кезінде мынау тердің бітуі қайта, ол үлкен қиын шаруа ғой. Қант диабетін қанттағы деңгейін түсіру керек пе? Келтіруге болады. Сіз асқазаныңыздың өтіңіз түспегенден кейін асқорту жөн жүрмейді. Асқазан жиырылып тоқ ішекке қарай жібермей тұр нені. Асты. Сондықтан да сізде қарныңыздың үлкен болатын екінші себебі сол. Екі ұл бір қызыңыз бар. Сонда үлкен ұлыңыз қазір қайда? Жаңағы қамай вақтовый жұмыс істейді дедім ғой. Сөйе жұмыста келінім бар. Екінші ұлыңыз қайда? Екінші ұлым осы бір кішкене бұзықтау болып сол сотталып кеткен жайы бар. Түрмеде? Иә. Көп жылға сотталды ма? 5.5 жыл болды, 3 жыл өтті ғой. Жан жарақаты өте терең психологиялық проблемаға алып келіп отыр Шынар ханымды. Айтқым келгені, шынында да әр адамның жаны өзінің жаңағы күйзелістен шығар жолын біледі. Басында да өзі айтып кетті. Мен стресске шалдықпай, кішкене жаңағы нормальное состояниеда мен семірмеймін дейді. Ал қалай стресске ұшырап, нервісі көтеріліп, жаңағы уайым қайғыға салынған кезде ол бірден сынып кете береді. Сондықтан да мен сіздерге айтарым, өзім жаңа арт-терапиямен айналысатын болғандықтан кейін осы әдістемені қолданып, сіздермен жұмыс жасауға мен құлшынып көмектесіп келіп отыр шынында да. Рахмет, Рауан аға, бұл қол біздің тәжірибемізде өте көптеген нәрселер жетістікке жетті. Неизлечимый дейді ғой, рак ауруынан да адамдар жазылып кетіп отыр. Толықтан денесін көтеріп жүре алмай қалған Шынар Айбасова 15 жастағы қызына масыл болып отырғанын айтады. 47 жастағы әйел қызы мектептен келгенше тіпті дәретке отыра алмай қиналады екен. Мүгедектің күйін кешіп отырған келіншекті бүгін тосын сый күтуде. Қазір жарнама, экраннан алыстамаңыздар. Жеті жасында анасынан айырылып жетім қалған Шынар Айбасованың салмағы үшін күйеуі көзіне жиі шөп салыпты, кейін мүлдем тастап кеткен. Бүгін кейіпкеріміздің салмағы 200 келіге жақындап барады. Ол бақытына балта шапқан, артық салмағынан арылғысы келеді, бірақ қалай, мүмкін бе? Эфирде Астарлы Ақиқат ток-шоуы біз жалғастырамыз. Ендеше студиямызға сіздің жан құрбыңыздың бірі Сәуле Оразғалиеваны шақырсақ. Сәуле ханым, сәлеметсіз бе? Мен енді бұқсыны осы Алматыда 3.5 жылдай болып танығаным. Мен өзімде жаңағы квартирада тұрам. Содан бұқсы бір уақыттарда қиналып, банияда істеді. Енді салмағы үлкен болғаннан кейін банияда істей алмайды ғой жаңағы. Қызы жуады. Шыны керек, ақшалай бұқсыге қаржылай көмектесетін өзімде жалғыз бастанамын. Ондай мүмкіндігім жоқ. Содан мен енді бүткіл осы телеарналардың барлығына шамамның келгенше хабарласуға тұрстым. Ал құзырлы органдарға хабарласуға? Құзырлы органға мен бұл күсілердің Райымбек ауданының акиматына кіруге тұрстым. Бірақ мені сіз қай жердікі, сіз қай нетсіз дегенеге мен Ауезов ауданында тұрамда бұл күсілерден бөлік. Мені сіз бұл ауданның адам емесіз, сізге кіруге болмайды деп, сондай көп жерде мені есігімді жапты, дұрыс солай болды. Содан еш көмек болмағаннан кейін енді өзімнің қаражатыма арасында бір картошкасын, жаңағы перец, енді үйдегі жай керек заттарына тұрыстым көмектесуге. Бұл кісіні енді өздері кішкентай-кішкентай 2-3 қана квартирда тұрады. Екі бөлме кішкентай, сол бөлмеде жаңағы дәретті де сөз жүрде алады. Ол дәретін бақыт төгеді, екі көзім көріп тұр ғой енді. Көріп тұрғаннан кейін мен қайтып хабарласайын деп ол шештім да. Үйге келіп отырып едім, телевизор қосып қойам, ылғи күтікін қосып қоям да жаңағы. Потому что жаңағы рекламадан несін алғым келеді да телефонын.
Содан астарлы ақиқат басталады деп қабарлап айтып атты. О, деп мен қосып қойып, телевизордың қасында жаңа телефоным мен камераны ұстап отырдым. Сол моментті түсіріп үлгердім сіздердің нелеріңізді, рекламаларыңыздағы телефондарды. Содан біз міндетті түрде әр уақытта көрсетеміз телефондарды. Үш телефонға алма кезек звондап отырдым, содан мені жаңағы Ерлан мырза алды. Мінекей, көрдіңіздер ме, қазір студиямызда отырсыздар. Рахмет, рахмет, ризашылығым шексіз. Сондықтан да мен сізге жеке өз атынан алғысымды білдіремін. Рахмет, рахмет. Құрбы болғаннан кейін осындайда қол ұшын созып көмек бергеніңіз. Әрине, менің ойымша соның сауабы тиер шынар кейіпкеріңізге. Шынын айтайын, сіздердің хабарларыңыздың алдында емхана келмеген. Өткен жол астарлы ақиқат кеп кеткен соң келді екі рет. Сен қозғала бастады ғой енді. Кішкене жәл қозғала бастады. Біздің редакторларымыз әлемде семіздіктің қаншалықты проблема екендігін зерттеп көрген болатын. Қазір барлығымыз экранға назар аударайық. Қазіргі таңда әлемде шамамен 2 миллиард адам артық салмақтан азап шегуде. Мамандардың болжамынша 2025 жылдарға қарай жер бетіндегі халықтың 50% семіздікке ұшырауы мүмкін. Бұған адамдардың тез дайындалатын тағамдар мен газдалған сусындарға өстігі, сонымен бірге аз қозғалуы ықпал етуде. Как мне неудобно, как я уже устал. Я уже ничего не хочу. Бұл Қазақстандағы салмағы ең ауыр әйел Галина Воробьева. 350 келіден асып жылған келіншекті дәрігерлер қалыпқа келтіруге тырысқанымен, ол 2016 жылдың аяғында көз жұмды. Қостанай тұрғыны өз денесін көтере алмай, соңғы 2 жыл бойы далаға шыға алмай кетті. Қазіргі таңда әлемдегі ең толық адам Ұлыбританиялық Пол Мейсон, 59 жастағы азамат 445 келі. Таңқаларлығы ол өзінің сүйіктісі үшін 300 келіге дейін арықтапты. Мексикалық Хуан Педро Франко болса әлемдегі ең ауыр адам ретінде Гиннестің рекордтар кітабына енген, салмағы 594 келі. 2 жылдың ішінде ол денесіне 2 рет ота жасатып, 294 келіден құтылған. 34 жастағы азамат өзінің семіздігінің кесірінен 6 жыл бойы үйден шыға алмапты. Әлемдегі ең толық әйел Майра Рассалестің денесінің ауырлығы бір кездері 499 келіні құраған. Жарты тоннаны құрайтын әйел 11 рет ота жасап, спортпен белсенді айналысудың арқасында 403 келіден арылған. Шынар апай, сіз енді әрине мына бір сюжетті сұмдық көріп, одан да шошып қалған шығарсыз. Негізінде өзіңіз неден қорқасыз? Неден қорқам? Мен осындай жатыққа, осы қызға қиын болмасын деймін да, осы қызға қиын. Денсаулығыңыз түзеліп, бәрі жақсы болып жатса, қызыңызға бір не жасағыңыз келеді өзіңіздің? Жаңағы. Уәдеңіз бар ма берген? Бар, уәдем бар. Телефон әперем деген. Осыдан жазылып кетсе, саған телефон әперем дедім. Өйткені өз телефонын маған берді. Мама дейді, сен скорый шақырып үлгеретін жағдайды бол деп. Қолыңызда қазір қандай өзіңізді растайтын, қандай құжатыңыз бар? Растағанда мен өткенде осы астарлы ақиқат келген соң, ертесінде түстен кейін иммиграционныйдан адамдар үйге келіп, бүкіл құжатты алып кетті. Алып кетті. Мен тағы да түсінікті болу үшін атап өтейін. Астарлы ақиқат ұжымыда Шынар апамен бірге Алматы облысы Қарасай ауданының көші-қон бөлімшесіне барып, тиісті құжаттарды өткізген болатын. Енді көші-қон қызметіндегі жалпы мамандардың телефон арқылы бізге берген мәліметінше, қазір Шынар апай сіздің құжатыңыз Талдықорғандағы басқармаға өткен, енді 40 күннің ішінде шешім шығуы тиіс екен. Алматы облысын Талдықорғанға өткен болса, Алматы облысының құжаттарын барлығы сол жақта әзірленеді. Ол қай, на какой стадии болып жатқан мен білмегеннен кейін, сізге қазір ештеңе айта алмаймын, бірақ кез келген құжатты негізі жалпы қол жеткізуге болады, оны әзірлеуге, оны дайындауға. Бақыт, ал сенің құжатың бар ма? Жоқ. Сенде де құжат жоқ? Жоқ. Мен тіркелген жоқ. Қалай болған? Туу туралы куәлік. Енді мен паспортым жаңағы 97 жылы алдым, одан кейін жаңағы кейін бір неге барғанда айттым ғой, мен паспортымды алып қойды деп. Бұл қызды мен өзім. Кім алып қойды сонда? Жұмысқа барып, жаңағы компьютерден шықпай қалды. Содан мен алған жеріме бардым. Ол кезде күйеуім кетіп қалған.
Сол кезде мен паспортымды қайтадан алып қалды бұл. Қайта жасайсыз, қызыл паспорттан бастап деді. Мен бәрін... Сонда, қараңыз, бақыт туғаннан құжатсыз болып келіп жатыр ма? Құжатсыз, иә. Енді мамандан тағы да сұрайық. Сонымен Шынар апай мен бақытқа біз құжатты жасап беруге атсалысамыз ба? Сіздің көмегіңіз болады ма? Әрине, толық. Қандай құжат, не ең бастысы толық куәлік алу керек. Мен Жамбыл ауданы Ұзынағашта босанғам. Сол жерден туды деген қағаз алғам, оны мектепке өткізген мен. Болды. Болды. Одан демек керемет барлығы. Әйтеуір бір қолдарыңызды... Бұл проблема қанша уақыттың шамасында шешілуі мүмкін? Бір аптаның ішінде шешіледі, кімнің қызының туу туралы куәлігі. Сосын сіздің неңізге Талдықорған қаласына запрос жасаймыз, оның ешқандай қиындығы жоқ. Керемет. Дуғыл, қошеметтеріңіз. Иә, сіздердің арқаларыңызды енді бәрі келіп жатыр, біздің есікті ашпаған адамдар келіп жатыр. Мен соған таң қалдым. Рахмет. Мен бірден бүйтіп айттым, мен шынын айтсам, күніне екі рет келгенде медперсоналдар келе бермеңіздер, маған бір түрлі көрінеткенде, расымды айттым. Шынар Айбасова үшінші перзентін босанғаннан кейін тым толып кеткен, тіпті жары еркек сияқтысың деп жанына жатуға жоламаған екен. Күйеуі бөтен әйелмен кетіп қалған келіншек осы жағдайдан кейін тағы тола бастайды. Қазір қозғалуға шамасы келмей қалған оны 15 жасар қызы жуындырып тамағын беруде. Соңғы жарты жыл бойы үйінен шықпаған кейіпкеріміздің студияда қандай армандар орындалады? Бұл туралы аздаған жарнамадан кейін білетін боламыз. Мына бақыт деген қыз ғой деймін, иә? Мен жаным сол бетіне бір сүйіп қоя. Арманы бар екен телефон деген, сол телефонды мен алып берсем қалай қарсы ғана қызыма масыл болдым. Бұл семіздік дертіне шалдығып, әр таңын азаппен аттыратын Шынар Айбасованың бізге айтқан мұңы. Ешқандай құжаты және ешбір жерде тіркеуде жоқ Шынар, бұған дейін мүлдем медициналық тексеруден өтпеген. Біздің бағдарламадан кейін оның өмірі өзгерер деп сенеміз. Шынар апай, сіз айтып жатырсыз қой, екі жылдан астам уақыт ауламда ғана отырамын деп, иә, өйткені қалаға шығу сіз үшін қиын. Демек, біздің қаламызды да көрмеген шығарсыз. Астарлы ақиқат кеп, не көргіңіз келгенде Көктөбені көргім келеді деп айтқан мен. Үйдегілер күледі. Неге дейді? Мен шын ойымды айттым, мен басқа ештеңкені айтқан жоқпын дедім. Ендеше Көктөбеге қалай біздің барып келгенімізді бәріміз бірге тамашалайықшы. Сол бір қуанышқа, бақытқа толы сәттің куәсі болайық. Экранға қараңыздар. Арманның орындалғаны. Бір жаққа шығып, саяхаттап көру, бір қызығу, өтіп шығып көрмедім еш. Қазір не көріп, таң-таң көріп? Конечно, Алматы өзгерген ғой, Алматы көп өзгерген. Көктөбе өз алдына бөлек нәрсе. Медеуде болдыңыз ба? Жоқ, вообще айтты осы мына жаққа бірінші көтеріліп келатырмын. Мына 48-ге келсек, оны бірінші еді. Кім, Ерлан, келесің ба мына жағыма келіп ал, Ерлан? Наоборот, етін де. Тони, ұста мен. Ой-ой, аяғым ұйып қапты. Әдемі. Көктөбе, ол көктөбе емес, мен аяқ әдемі болып тұр екен. Ох, бақыт ана тауды қара. Мынаншалық биікке мен бірінші рет көтерілдім, шын айтам. Бақытты өмір. Бұдан қалай өміріміз қалай болады? Қандай әдемі? Жүз есе, жүз есе әдемі. Астарлы ақиқатқа көп-көп рахмет. Өте керемет, өте. Вообще жақсы. Оған енді сөз жетпейді, қалай енді құр жақсы деген сөз аздық етеді. Көп жақсы, керемет. Армандар орындала берсін. Бақыт, сенде болдың ғой. Бұл да сенің бірінші рет Көктөбеге шығуың ба? Ұнады ма саған? Иә, ұнады. Қандай әсерде болдың сол қалаңды биіктен көрген кезде? Қорқыныш әсерде болды, қуанышты әсері болды. Қуаныш болғанда өзің үшін қуандың ба? Анам үшін қуандым.
Енді бірге осындай биік-биік белестерге жете беріңіздер. Біз соған тілекшіміз. Қазір біздің студиямызда Марзия ханым отыр. Атап өтіңізші, осы жақсы ой, жақсы сөз, әдемі арман. Осының барлығы адам өмірінде қаншалықты маңызды. Ол бір үлкен бір қозғаушы күш бола алады ма? Әйел адамға күйеуінің көңілі жетпеген кезде түп санада сонда программа пайда болады екен. Мен үлкен боламын, мен семіремін, мен дәу боламын, сонда сен мені көрші, мені байқашы, маған көңіліңді аударшы деген сонда бір программа пайда болуы мүмкін екен. Соған кішкене назарыңызды аударыңыз осы ойға, иә? Және де қызыңызға қарап, өте сүйкімді, сонда сұлу қыз екен, қуанып отырмын. Арманы бар екен, телефон деген, сол телефонды мен алып берсем қалай қарайсыз деген ойым бар еді. Бақыт туралы сұрағым келіп тұр. Есімі өте бір ерекше. Біз білмейтін оның да бір сыры бар шығар. Бақытты мен өзім вообще жақсы көретін әншім Бақыт Шадаева. Сол кісінің атынан Бақыт Шадаева деп бақытты болмыз. Ал Бақыт ханымды, Бақыт Шадаеваны өміріңізде өз көзіңізбен көрдіңіз бе? Еш көрмедім. Көргіңіз келе ме? Иә, ләжі болса жазылсам көргім келеді. Армандар орындалады. Бүгін біздің студиямызда сіз үшін Бақыт Шадаева ханамның өзі келіп отыр. Қарсы алыңыздар. Қошеметімізді аямайық. Бақыт Шадаева Астарлақатың студиясында. Сәлеметсіз. Амансыз ба? Мына Бақыт деген қыз ғой деймін, иә? Мен жаным сол бетіне бір сүйіп қояды. Айналайын. Бақыт ханым, мінекей. Сіздің, сізге ұқсасын деп, біздің кішкентай Бақытқа сіздің есіміңізді берген екен. Иә, қуанып отырмын, иә, өте қуанышты жағдай екен, естіп қуанып отырмын. Әйелдердің тағдыры өзі бір жолда келеді ғой негізінде. Бірақ енді барлық нәрсе өз адамның өзіне жауапкершілік түседі. Әрине енді өмірдің сол қиындығы, бірақ ол қиындықтың өзін жаңағы жақсы жағын аударып алып алдың өзі де бір үлкен бір мастерлық, бір сондай бір адамға қасиет деп білем. Сондықтан өз басымда әйтеуір өмірде қанша қиыншылықты бізде басымыздан өтіп жатады, шын айтқанда қай жағдай болғанда да сол жағдайды сондай бір жақсы жағынан қарауға, позитивті түрде соны қабылдап көре білсеңіздер, сол расында да солай шыға келіп бастайды. Сондықтан барлықтарыңызға сондай бір кеңес айтайын. Шынар апай, осы бір студиядағы мезетіңіз бір ертегі сияқты болып отыр ма? Жоқ, бетіне қарап отырып рас па отырып па деп жақынырақ отырғыңыз келеді ме? Жоқ, көріп отырмын. Жақынырақ қараңыз. Бұл Бақыт Шадаеваның дәл өзі. Ал кішкентай Бақыт не дейді екен? Мен де қуаныштымын көргеніме. 15 жастасың, 15 жыл бойы бақыт болып жүрсің. Барлығы да сұрайтын шығар. Иә. Бәрін айтады ол. Мама мәншінің атынан қойған мені деп. Бала кезімде әке шешеме сонда бір өкпе танытатын. Неге маған сондай ұлдың есімін қойғасыңдар деп. Ұлдың аты емес, Бақыт деген енді. Бәрі қайтыр Гүлнара, Зәуреш, Айнагүл, Алмагүл деген әпке сіңілерім бар. Ал мен арасында бақытпын да, неге мен бақытпын деп жаңа өкпе танытатын. Ал енді қазіргі таңда ойлап қарасам, енді расында да осы есімге ие болған, осы есімді маған әке шешем өзі қойғанына қазір расында да ризамын, неге десеңіз. Осы есім негізінде Бақыт деген, ол сізді шынында да бақытқа жетелейді. Аға, медициналық тұрғыда өзіңіздің тарапыңыздан біздің кейіпкерімізге көмек бола алады ма? Шығыс медицинасы, батыс медицинасына Құттай деген өзгешелігі бар. Сондықтан деген біздерде негізгі себеп, мысалға деген, мына көк бауыр дейді селезенка, сол каналдың деген әлсіреуінен, мына асқазанға жақсы информация бермеуінен болып саналады. Сондықтан егер рет келіп өзіңіздің деген ниетіңіз болса, біздерге төк құжаттың көп несі жоқ, пока бәрі дайындалғанша келіп, біздерде 10 күннен емдеу курсы болады. Сондықтан қаражаттың бәрін өзіміз мойнымызға аламыз, келіп емделіп кетіңізге болады біздің. Бағдарламамызды тәмамдамас бұрын, Шынар апай, өзіңіздің тілегіңізді естігім келіп тұр. Жалпы осындай жағдайға ұшырамас үшін қазақ халқына, сізді қазір көріп отырған көрермендерге не айтасыз? Адам өзін кішкене активный ұстау керек па? Мен сияқты бос болмау керек пе еді? Мен өзімді ойлаймын, бос ұстап қалдым мүмкін. Қыздарға айтатыным, активный болу керек, осындай жағдайға жетпеуді ойлау керек екен. Енді сіздерге мыңда бір рахмет.
осылай уақыттарыңызды бөліп, өстіп, көмектеріңізді аямай айтсыздар, Алладан қайтсын. Бақыт ханым, онда сізден бір қонақ кәде болып, осы студияда сіздің әсем әніңізді бірге тыңдасақ. Ендеше бір жылдан кейін тап осы студияда қайта қауышайық, сол кезде мынау Бақыт ханымның әдемі жалтырап отырған көйлегін Шынар ханым сізге киюге нәсіп етсін. Сіз өзіңізді осылай елестетіңіз. Ал біз барлық миллиондаған қазір Астарлы хатты көріп отырған көрермен сізге тілекші болады. Бақыт ханым, студияның ортасы өзіңізде. Алда деп сенейік. Шынар Айбасова қалыпты жағдайға оралып, жаңаша өмір бастауы тиіс. Астарлы ақиқат өз кейіпкерін қапыда қалдырмайды. Медициналық сараптаманың қорытынсы дайын болған соң, кешенді емдеу шарасының жүргізілуіне атсалысады. Жақындарымыз әрдайым аман болсын.